Жылу беру маусымында тұрғындарды қатты отымен қамтамасыз ету мақсатында тамыз айының бірінен бастап қала әкімдігі мен көмір тасымалдаушы жеке кәсіпкер Қазком және Қарымсақовпен меморандум жасалынды. Облыс орталығында қыс мерзімде шамамен 85 мың тонна көмір қажет болса, кәсіпкерлер отын қорын артығымен жинақтап қоямыз деп отыр. Бізде қаладағы операторлар саны 2 бүгінгі күні. Жаңа өзім атап өткендей, жеке кәсіпкер Қарымсақов бізде қазір мынау Шанхай тұрғын ауданында орналасқан. Ал екінші мынау Қазком бұл Белкөл кентіне баратқан тұстағы жолда орналасқан. Бірінші тамыздан бастап меморандумға қол қойылды. Бағаны тұрақтылу мақсатында сондай-ақ көмірмен үздіксіз қаламызды қамтамасыз ету үшін. Көмір қазір жеткілікті. Енді біз мынау халыққа хабарландыру есебінде айтатынымыз, мынау ертең бірінші қар түсуімен былтырғы жылы білесіздер өздеріңіз, көмірді алу барысында қабаттасып адамдардың үздіксіз келуі себеп болды. Былтырғы жағдайда болмас үшін, яғни халық осы кезден бастап алуға шақырамыз.